Жәке, осы сенде не арман бар? Менде ешқандай арман жоқ. Менде нақты мақсат бар. Қойшы, мақсатты жасау керек қой, оны ойланатын ешнәрсе жоқ қой. Иә. Аха. Қазір сол жолдамын ғой. Өзіңде қандай арман? Менің арманым сол. La belle époque, oh oh. La belle époque. Бостандықта өмір сүру ғой. Мысалы, Америкада 13 жылдан бері тұрамын, иә. Мысалы, бір қызық жері, біз бәрін білеміз да, ақылдымыз, иә, оқығанбыз, бірақ жай өмірді рахаттанып жүре алмаймыз ғой. Жоқ, біз білмейтін ол қандай құпиясы бар рахаттанып өмір сүрудің? Оның құпия ешнәрсесі жоқ. Мысалы, қалада тұратын адамдар үшін табиғат ол барлық елде ол рахаттанатын жер да. Сол күні ереуіл атқа ерісе алмай ақ, егеуіл найза қол қоймай ақ, қысқасы, біз көп ойланбастан жолға шығып кеттік. Ескерту: бұл ешқандай да көркем әлде деректі фильм емес. Бұл менің және Талғат достың ойынан туған қарапайым қыдырыс. Талғат мырза сонау Америкада жүргенде визуал тұрғыда көз алдына елестеткен, армандаған ойларын іске асырды. Ол екі мотоциклмен кезек мініп, өзін кинода жүрген кейіпкер сезінді. Баламысың деген. Отанымның орнығып кең төріне, айналасын ақтаулар көмкеруде, жаралғандай Жетісу ертегіден еркелейді Жетісу ерке күнге деп Мұқағали ақын жырлаған Жетісудың көрікті жерлерін көрмек мақсаттағы біз түн қата ауыл іргесіне іліндік. Ұзақ жүрдік, ей. Сұмдық ұзақ жүрдік ше. Или солай түн сондай ма? Сізге солай көрінген шығар, просто егер де Мына сөйлеп отырған жігіттің өзін танымасаңыз да, сөзін тануыңыз мүмкін. Сөз болғанда, енді мына кадрларды көрген шығарсыз Инстаграмнан. Автор осы жігіт. Баяғының бүркітшілері секілді адам ғой, бірақ қолына қондырған қыран емес, дрон. Есімі Аяз. Санасы таяздарға ұқсамай, өзімше топшылап көрейін. Дәуде болса, Аяз Бітпаевтың құрметіне қойылған шығар. О, міне. Аяз Бітпаев. Екінші адам тауып отыр. Біздің ауылға келген ғой. Сол кезде атам мен апам ол кісінің несін тыңдап, сөзіне толған ғой. Сосын Аяз деп қойған, Аяз Бітпаев. Жол не, жаңа Энди Уорхолдың бургерді айнаға қарап жейтін бар ғой, еске түсті ма? Иә, иә. Тура сондай эффект болды да жаңа жолда ше. Сіздердің арттарыңыздан келе жатырмын ғой. Тау жол, мысалы ше, и сіздер ішінде отырып ондай пейзаж көріп жатқан жоқсыздар да. Мен келгенше андай болдым, андай бір жүрмеген жол ғой. Напряжениеде болдым ба кішкене ше. Сөйтіп шаршап қалдым кішкене сәл пәл. Резко повороттары болды ма? Өте 90 градус, 180 градустық бұрылыстар болды ғой жаңа. Бір кезде сол жақта келе жатқан ауыл айналып айналып оң жақта болған. Сөйтсек, оған айналып тағы былай кірдік қой ана Жалаңаш деген ауылға ше. Иә, е, ауылға келгендей болды, тура өз үйіме келгендей болды ғой. А, қай жерде отыр екен? Полныйда тұр ма? Біз қазір Көлсай маңындағы Саты ауылына келдік. Кешкі ас ішеміз. Одан кейін ертеңінен бастап табиғат аясында тамақ істеп ішеміз, мында қыдырамыз, демаламыз деген жоспарымыз бар. Сол жоспар бойынша жұмыс істейміз. Солай ғой, иә, Тәке? Дәл солай ғой, Жәке. Дүниежүзілік туризм ұйымы түзген 2023 жылғы ең үздік туристік ауыл тізіміне енген Саты елді мекенінде ұйқымыз әбден қанды. Сөз басында Талғаттың екі мотоциклі жайлы айтып ем ғой, өтірік болмасын, енді көрсетіп қояйын. Міне, біреуі Дарли Хевитсон, а, жоқ, Харли Дэвидсон, а екіншісін танымадым. Танысаңыздар, жаза кетіңіздерші. Мұндағы жұрт іс қамына әлдеқашан кірісіп кетіпті. Ал Талғат дос темір тұлпарын оятты, Аяз оған мініп көрді. Сосын таңғы ас іштік. Мысалы, Алматыдан сағат 9-да Көлсайға қарай шығатын бір точка болу керек та. Мысалы, мен екі адам болып шығатын болсақ, бізге такси жалдау қымбатқа түседі ғой, дұрыс па? Ал жаңағы Кәдімгі маршрут сияқты қылып қой. Сол сияқты, бірақ Көлсайға қай уақытта Көлсайға жетіп алатынын білу керек та. Сосын онда келген адам кешкі сағат 5-ке дейін осы бір остановкада тұрса, попуткалар алып кетеді, мысалы, бірақ ақысы уже төмен болады да. Саты ауылында туристер күтетін қонақжай ісін алғаш жолға қойған Сейсек деген кісінің үйіне бардық. Ал осы жол Талғат өзін журналист рөлінде сынап көрді. Ыстықкөл жерден басталады. Мына жерде қырғыздың күрме сатысы. Оларда сатып. Оларда да саты. Қырғыздар ашаршылыққа ұшыраған жоқ қой. Әсіресе осы қазақтарды қырып жіберді да. Сол кездегі қазақтардың саны 6 миллионнан асады екен. Бұрын бүйтіп асып түсіп, қырғыздардың бәрі бері жайлауда жататын. Ауылда жүретін. Біздің сол кездегі әлгі 80, 70, 60 жылдардағы жеңгелеріміздің бәрі, шешелеріміздің бәрі қырғыз. Мен әдетімше айналаны қарап жүрмін. Қазіргі сәнге айналған ұғымша айтсақ, бұл менің уақытым. Атың не сенің? Атыңды айтсаң маған. Атыңды айтса, е, қошқар. Ей, жындысың ба? Мен саған алма бердім ғой қазір. Мына иттің баласы бар ғой, иттің баласы ма? Қалай? Қошқардың баласы. Тым жақсылық түсінбейді екен. Сүзейін деп тұрсың ба мені? Кел, суретке түсеміз, ән, қара, қара. Қара. Қара, қара, ей, қошқар, ән, суретке түсеміз. Сен естелікке суретке түсеміз. Жарайды, осылай түсеміз. Шыңғыс ханның несі жаңағы? Әскері қазақтар ғой негізгі. Кейінгі біздің хандардың бәрі Шыңғыс хандар тұқымы. А басқа халықта жоқ ондайды. Мынау ағылшын сорттар. Кейін әкеліп отырғызған. Алма ғой бұл, Иә, алма бәрі. Мынау не? Жаңағы американка. ә? Керемет. Иісі, иісі прям. Иә, енді бұл экологиялық таза алмалар ғой, ешқандай дәріленбеген. 60 жылдардағы, 70 жылдардағы апорт, таза апорттар бар. Мынау ма? Мынау, вот жинап алдық. Үйде сақтап отырмыз қазір. Ағашқа қойып қоюға болмайды. Апорт өте не ғой, сезімтал. Титтей ұрылды, әйтпесе қарғаның тұмсығы тиді, бітті, шіриді. Шіри бастайды. Иә, Тұрған жерінде шіри береді. Тұрған өскен жерінде, соған жеткізбей алу керек. Менде бір алма қалыпты. Не, апорт. Апорт па бұл? Расында Сейсек ағаның алма бағаның иісі де, атмосферасы да ерекше. Мына балара. Сырдың кезінде, совхоз, колхоздың кезінде былай сыртынан қызығатын. Кейіннен енді бір айналыссам деген ой болды. Сол енді осыдан 4-5 жыл бұрын іске асты. А дегенде 4 омарта алдым. Істедік, өйттік, бүйттік, 20-30-ға дейін жетті. Биыл мына 23 жыл қиын болды ғой, қыс. Қыс қатты болды ма? Біраз қырлық болды. Ауылда менен басқа 3-4 жаңағы жанұя ұстайтын, олардікі жоқ қазір, қырлық болды. Менде қазір 16 омарта жұмыс жасап тұр. Өлген адам тірілтетін шөптер бар, дәрілік шөптер. Соның барлығына жинап келеді ғой. Қарағай, малина, жусан. Ең бірінші бізге көмек берді жаңағы Европалық жаңағы қор. Инвестиция салды. Мен өзім 4 төсек алдым, холодильник алдым, 20 мешок цемент алдым. Басқа не пастельдер берді, көмектесті. Шайдың төңірегінде туристі қалай қабылдау керек, тамақты қалай жасау керек, Алматыдан жаңағы аспаздарды әкеліп мастер-класс өткізді бұлар. Қандай оның өлшемі қандай болу керек, қанша грамм неменеге не қосады, қалай жасалады. Жөні жоқ жаңағы дарақылыққа салынбау керек, қалай қарсы алу керек, қалай шығарып салу керек, бәрін үйретті. Бұрын осы Алматы облысының төңірегін ғана білетінбіз. Қазір бүткіл Қазақстан келеді. Әсіресе Ақтау, Маңғыстау, Қызылорда, Шымкент дегенде мына Хотан Қарағай жақ, солтүстік, ана шығыс жақта Қазақстан бәрі келеді. Кезінде болды. Ой, көрінген елдің кірін жумаймыз, боқсы деген тазаламаймыз деген. Солардың қазір бәрі қабылдап жатыр. Ауылда 300 жанұятын болатын болса, содан 200-ден аса семья қонақ қабылдайды қазір. Бұл үйде шамамен шай қайнатын уақыт болдық. Ол кезде күнде арқан бойы көтеріліп қап еді. Ал біз қазір онда Қайыңды көліне барамыз. Қалаға жаңбыр құйды. Егер міне бардың рахат іздеп ауылға, иә? Содан кейін табиғатқа шықтым делік. Аяқ асты жаңбыр жауып кетеді, қар болады, боран болады, түрлі табиғи факторлар бар. Өзің ойлағандай болмай қалса не болады? Бәрі содан қорқады ғой. Енді ол не, саяхат деген жалпы кез келген жағдайға бейімделе білу ғой. Мысалы, сен үйіңдегі ойынмен шығатын болсаң, онда ол саяхат емес та. Саяхат: боранда да қалдың, жаңбырда да қалдың, керемет емес па? Дәл осындай көктемде келем деп Керемет, керемет шығар енді, бірақ мен нақты жоспармен жүргенді жақсы көремін. Сондықтан жоспарға кедергі келтіретін нәрсенің бәрі мен үшін антагонист, жаман кейіпкер. Біз Көлсай көлдерінің жағасында шуақты күннің нұрына шомылып отырамыз деп ойлағанбыз. Аяқ асты жаңбыр жауып, қарға кеш қарға тоңырдай күн райы күрт бұзылды. Жәке, жаңбыр жауып кеткеніне көңіліңіз не толған жоқ па? Жоқ, нормально болады. Бастысы демалыс қой. Өзгертіп алдық та, планнан бұрылып кеттік, бірақ сол жерден де бір өзімізге қызық тауып алып отырмыз да. Бастысы енді ауылдың атмосферасын сезіну, адамдармен араласу. Жалпы енді біз қалада жүргеннен кейін, содан кейін әлеуметтік желіде не түрлі негативтер көп, сондайларды көріп аламыз. Енді сосын ауыл бұзылған деп айтады ғой, ауылдың халқы қонақжай емес баяғыдай. Қаладағы стереотип сол жаңағы бір екі бұзықтардікінен шығатын шығар сол, Жәке. Сондай. Ауылдан бір екі бұзықты көріп алады да, содан бүкіл ауылды солай ойлайды да. Ал барып көрген кезде, өзіміз де көріп отырмыз ғой, кеше де, бүгін де, мысалы, қандай қонақжай да. Иә. Көтере алмасаң, үстіндегісін алып қой да, астындағысын алып кет. Қызық жері, біз дүние жүзінен көп мемлекеттердің ауылында бәрі сондай да, ақкөңіл. Америкада да, жаңағы Азия мемлекеттерінде де, Жапонияда да ауылдың халқында табиғатқа жақын да бұлар. Бұл екінші күн еді. Біз келесі бір үйге қондық, ал ол кісілер бізге деп арнайы мәнті пісірді. Бейне бір осы үйдің мүшесі құсап отырмыз. Үй иелері де бейтаныс жандарға дәм ұсынып, төрінен орын беруге үйреніп алған сыңайлы. Әрине, ол үшін ақы төлейміз. Иә, қазір. Енді бағасы жайлы ақпаратты дастархан басында сұрау ұят болар, көшеде жолыққан көрші кісі айтсын. Суткасына қанша? 7000-нан аламыз. Ал әлгі тамақсыз 5000. Жатын орын 5000 ба? Қайыңды осы Көлсай көлінің арқасында біз әйтеуір жан бағып отырмыз ғой. Оған енді тәуелді емес па, просто халық соған енді бейім болды. Енді ауылдың жағдайы, состояние сі нормально ғой, жақсы ғой. Жақсы ауыл екен негізі, мен байқадым енді. Өзің байқадың ба, нашар адам жоқ. I got love, love. I got love, love. I got love, love. I got love. Әке, Айкараван деген сонда бұл не? Бұл қысқаша бір айтып беріңізші бір сөзбен. Айкараван, Жәке, бұл жолаушылар мен ауыл тұрғындарын жалғайтын көпір. Халыққа пайдасы: біздің еліміздің таңғажайып табиғатын қолжетімді түрде аралап, сонымен қатар еліміздің тарихын зерттеп, жергілікті тұрғындармен сұхбаттаса алатын бір мүмкіндік. Бұл идея 2021-де келді, соны 3 жылдан бері жасап, енді іске асты. Сайтын жасадыңыздар ма? Сайт, бұл сайт болғанда үлкен платформа, жай ғана сайт емес. Сол жаңағы жолаушыларды, ауыл тұрғындарын, сонымен қатар кіші бизнестерді байланыстыратын үлкен платформа. Бірінші ауыл тұрғындарына қазір жеткізу керек, что үйде отырып сол барыңмен табыс табуға болады да. Ол қазір міне Көлсайда уже жүріп жатқан дүние, бірақ көптеген ауылдар оған әлі сене қоймайды. Қазір енді ауыл тұрғындары платформаға тіркеле алады, сосын өзінің үйінде қазақтың жаңа құдайы қонақ концептісінде жолаушыларды, саяхатшыларды немесе жаңа кез келген түнеуге мұқтаж болған адамды өз үйінде кәдімгі қазақтың құдайы қонақ стилінде күтіп, тамағын беріп, қосымша табыс таба алады да. Ары қарай бұл ешқандай бізге жаңа өкіметтің көмегі ондай қажет емес, себебі ол онлайн, бәрі телефонда болатын нәрсе. Телефонда отырып бір бірімен хабарласа алады. Ал ақшалай жағын, енді бұл тек қана туризмді дамыту емес, бұл сонымен қатар экономикалық қозғалыс болады да. Мысалы, қаланың адамдары демалыс күні қайда барарын білмейді, қорқады. Сол кезде ауылға барып, әр ауылдың вайбын, табиғатын зерттеп, әр ауылға ақша қалдырып кетеді. Күн қайда асығады, нендей күш күннің нұрын жасырады, қызарып соңғы сәуле шашырады. Мен мына қайыңның бастары не болғанын түсінбей тұрмын да, оларға не болған? Желмен құлаған ба, алып тастаған ба екен? Білмеймін соны. Табиғат бір күнде үлгермейсің ғой сезініп. Минимум бір күн, 2 күн жатқан кезде, сол кезде барып сезіне бастайсың. Мен өзім жалпы ше, ана қыдыруға, бір жерлерді аралауға, мына активті туризм дейді ғой, өте жоқ адаммын негізі. Білмеймін, бір ерінемін ба, менде бір жалқаулық бар ма, осы не үшін оны телевизордан ақ көре салу керек қой деп, сондай менде ой болады да. Бірақ мен осы жылы өзім тәуекелге бел буып шықтым ғой енді, осы Қазақстанның төңірегінде осы көрейікші деп. Бірақ маған бұл жақсы experience болды, өйткені жалпы енді біз бәріміз ауылда өстік қой, бірақ негізгі қазіргі өмір салтымыз қалаға тән, иә. Жаңағы кино түсіреміз, қалада жүреміз, кофе ішеміз үнемі, жаңағыдай бір кинотеатрлар, сауда орындары деген сияқты. Бұның бәрі адамды тек қана тұтынушы психологиясына қарай икемдеп жібереді. Сен үнемі тұтына бересің да. Ал сен табиғатқа шыққанда сен бірдеңе беруің керек. Сен табиғаттан бірдеңе аласың және оған бірдеңе беруің керек. Ал табиғатқа бірдеңе беру дегеннің ең жақсы көрінісі ол не істеу? Табиғатты ластамау ғой. Қандай сұлу да, Жәке. Ешқандай нәрсе, мысалы, адамның ойымен ана қайын былай өсті екен, өссе екен деген жоқ қой. Өзі өскен, сонысымен сұлу да. Жаңа өзіңіз айтқаныңызға келісемін. Мен қалада біз әбден басқа компаниялардың маркетингіне бағынып қалғанбыз ғой. Солар бізге өмір создавать етіп берген ғой, дұрыс па? Жаңағыдай шөлдеп тұрсаң, мынаны ішу керексің, уже рекламадан, неден көріп аласың да бәрін. Ал мында прям просто тұр да. Вуди Алленнің бір керемет сұхбаты бар, жаңа ол кітабында да айтқан ертеректе. Табиғат ана дейміз ғой, иә, қадірлейміз ғой, иә. Бірақ бұл жерде адамда мынандай бір саналы қарым қатынас болу керек табиғатпен. Табиғат ешқашан адам баласын аямайды. Табиғат өте қатал. Сен табиғаттың аясында тамақсыз қалып көр. Негізі егер епсіз болсаң, табиғи табиғатпен жақсы қарым қатынас жасай алмасаң, өлесің. Немесе табиғат дегеніміз не? Табиғат дегеніміз оның, ондағы аң құстар, жыртқыштар. Адам баласын аямайды олар. Мысалы, «Человек гризли» деген деректі фильм бар. Жаңағы жабайы тағы аюдың дос қыламын деп ойлайды да ана автор. Ақырында соның өзін өлтіреді, жеп қояды. Жаңа деректі фильм бар сондай. Адамды жеп қоя ма? Адам жеп қояды. Дэнни Бойлдың бір «127 сағат» деген бір фильм бар. 127 ғой деймін атауы. Сонда жаңағы адам жалғыз өзі табиғатқа шығады да велосипедпен, сөйтіп бір жарыққа қысылып қалады, сөйтіп өліп қалады, болды сол жерде. Табиғат өз мінезімен жүреді. Адам соған бейімделеді ғой. Бейімделеді. Ал Адам өзінікін жасауға болмайды. Иә, қалада бізде наоборот қой. Мысалы, өткенде бір жаңалықтардан көргенім, араб елдері ішетін суды қазір мынау солтүстік жақтан мұзды тасып жатыр. А, айсбергтен тасып жатыр деген. Сондай бір не бар, иә, ана National Geographic'те ма, бір фильм бар, деректі фильм, соған байланысты Мысалы, көргенмін. былай көшеде жүрсең, ойламайсың олай, иә, бізде. Мысалы, иә, иә. мына суды қарашы, қандай, иә, ішетін су да. Біздің табиғат жайлы үстірт әңгімемізге түсіне алмасаңыз, алдағы болатын керемет процессті тамашалауға шақырамын. Табиғат аясында дәмді тамақ істеп ішу деп мен атап жүрген, атам заманнан бар болса да, өзімдік етіп меншіктеп алған шаруа осы. Жәке, осы мына нәрсені мен түсінбеймін бар ғой. Біздің елден туристер, мысалы, Дубайға барады, иә, сосын сол жерден жаңағы крузакқа отырады, бір салонға 300-400 доллар төлейді, барып бір сағат, 2 сағат айналдырып келеді, иә, құмға. Енді келеді де, тура сол құм бізде бар да, сол машина бізде де бар, бірақ сол машинаға, мысалы, 100 доллар төлеу үшін жыр болады да. Ана жақта төрт есе қымбат қой, соған ырзашылығымен береді, сол суретке түсіп, риза болып қайтады да. Неге өзіміздің, мысалы, халыққа ақшаны жаңағыдай қимайды да, саудаласып соңғы тиынына дейін ше? Неге деп ойлайсыз? Мен түсінбедім соны, түсінбеймін. Енді қазақ айтады ғой, ауылдағының ауыз сасық дейді. Бұл бір. Содан кейін екінші, енді бізде сондай стереотип қалыптасып қалған. Бізде Қазақстандағы барлық нәрсе өзіміздікі болғаннан кейін, ол тегін болу керек. Советтік кезіндегі бір психология жатқан болуы мүмкін. Бір масылдық психология бар ғой жалпы, оны жасырмау керек та, бізде бар әлі күнге шейін. Ол менде де бар, мысалы, кейбір жағдайда. Неге ол менің көлім, менің жерім, мен неге бұған төлеймін? Менде де бар ол нәрсе кейде. Ол кемшілік деп ойлаймын. Монополия деген дүние бар. Әдемі әдемі жерлерде, кейбір жерлерде бір ақшалы адамдар бір басып алған деген бір информация бізге сіңген да. Қарапайым халық неге қызмет еткісі келмейді ғой. Иә, ол ана ақша шығарғысы келмейді. Иә. Осы проблема ғой. Осы проблема, иә. Және бұл проблема балалайды ғой. Бұл ауылдағы адам мына тегін жатқан нәрсесіне мен неменеге ақша төлеймін деп. Алда-алда кәмпит беріп, жұмыс етіп алғысы келеді. Иә. Осыдан да болуы мүмкін да. Иә, келісемін, Жәке, келісемін. Кезекте Википедиядан дәл қазір оқып алып, әуелден білетіндей ақылдымсып тұратын рубрика. Қайыңды көлінің маңында аң құстардың 197 түрі бар деп айтады. Оның ішінде орманды мекендейтіндей 82 түрі бар. Және еліміздің қызыл кітабына енген сүтқоректілердің 6 түрі және құстардың 13 түрі. Сондай-ақ сілеусін бар екен, Тянь-Шань аюы, арқар, түрлі енді аң құс көп. Сондай-ақ Homo sapiens'тің міне үш өкілі осы Қайыңды көлінің маңында қазір демалып жатырмыз. Жігіттер қалай? Ау, мощный ғой. Мощный ма? Джеки Чан кітабында бір қызық нәрсе айтады да. Мен дейді, жалғыз өзім тамақ ішкен кезім жоқ дейді. Осыдан бірнеше жыл бұрын мен достарыммен қыдырғаныма 16 миллион доллар жұмсайтын дейді жылына. 16 миллион доллар. Сонымен туысқандарым, әйелі, бала шағам, ол да шығыс халқының өкілі ғой. Ренжиді екен, сен не деген ысырапшылсың деп ше. Сен онсыз да анаған сыйлық бересің, мынаған сыйлық бересің, анда ең болмаса тамақтан кішкене эконом жасасашы деп. Ресторанға барады екен да, бұлар жаңа тамақ ішеді, көп алады. Енді қымбат ресторан достарымен. Соны бір күні, бір жылы бұл айтады, шешеді ғой, мен эконом жасайын, үнемдейін дейді да. Сөйтеді да жаңағы күнде кешкісін достарыммен қыдыратын еді, қазір қыдырмаймын дейді. Үйде істейтін ісім жоқ, ішім пысады дейді ғой. Сол барып студияға барамын да, ішім болмайтын бірдеңелер монтаждап, жаңағы монтажерлардың миын ашытып, анаман кейін жұмыс сценариймен жұмыс істеп сөйтемін дейді. Тек қана жұмыс, қыдырмаймын дейді. Сөйтіп бір жыл сөйттім, өз өзімді әрең шыдадым дейді. Сөйтіп бір жылдан кейін қарасам дейді, бар болғаны дейді да, 8 миллион доллар экономдаппын дейді да. Сосын 8 миллион доллар деген не, осыған бола өмірімді қинаймын ба деп қайтадан кеттім дейді ғой. Базар. Сосын ол мынандай дейді, мен дүкенге барамын да дейді да, көрсем мысалы көп заттар тұрады ғой. Ананы бер, ананы бер, ананы бер, бәрін сатып аламын дейді. Оған маған көбісі керек жоқ дейді оның. Маған өлшемі де келмейді. Жаңағы киімдердің өлшемі сай келмеуі мүмкін. Бірақ мен алып жатқан кезде ана жақта так Талғат бар ғой, Талғатқа киім беремін. Так, мына жақта Аяз бар ғой, Аязға беремін деп, соны таратамын дейді сосын адамдарға. Біз енді Қытайға таңғаламыз ғой киносына, иә? Қытайдың киносын көрдіңдер ме? Қандай керемет керемет режиссерлар бар. Сол кітабында жатып біз ешқашан Голливудқа жете алмаймыз дейді. Технологиялық тұрғыдан дейді да. Біз ауылымыз жаңа Голливудтың қасында дейді. Біз ешқашан жете алмаймыз оларға дейді. Біз тек адам күшімен жетеміз және біз табиғилықпен жетеміз дейді да. Олар компьютерный графикада кетіп қалған дейді. Біз жетпейміз. Біз тек адамдардың күшімен, жаңа каскадерлық трюктермен таңғалдырамыз дейді. Спилбергпен кездескен кезінде бұл айтады ғой, мен сізбен кездескенге енді армандадым дейді ғой Спилбергке. Сіз менің кумирімсіз, Спилберг. Ей, сен менің кумирімсің дейді да. Мен технологияның күшімен жасаймын, сен өзің жасайсың ана трюктерді деп айтады. Бір-бірде қызығы. Иә, иә. Спилберг Джеки Чан қызы, Джеки Чан ананың қызы жүр да. Өмір қандай, ә, Жеке? Әркімнің өзінің жолы, иә? Оялды жасыл орман, мен еске алдың ба сен? Ал, бисмилля, ас болсын. Ал, давайте. Табиғатты жеген бөлек қой тамақ. Былайша жіберейін ба, жайға ортаға бейт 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 деп па? Давай. Григорий Ароновтың 1975 жылы жарыққа шыққан «Весенние перевертыши» деген фильм болатын. Сондағы Роман Мадьяновтың бала кейіпкері айтатын сөзі бар еді. Мен кенет Уақыт дейтін ұғымды байқадым. Таңертең көшеге шыққам, қарғалар ұшып жүр, ағаштар бүршік жарып жатыр. Бәріміз бұны көріп жүрміз, бірақ біреуіміз ойланбаймыз. Осының бәрін уақыт жасап жатқан жоқ па? Маған десең, тұр, жүгір, жат, ал уақыт зымырайды, бәрін өзгертеді. Расында, мына талдар, мына тау, мына аспан, мына су сәт сайын өзгеріп, құбылып барады. Өзгермейтін не бар, айтыңызшы? Сол табиғатта, шіркін, жүрген кезде небір идеялар келеді ғой, бизнес идея да сол жерде келеді. Жақсы екен онда. Мынау арман емес, мынау тез арада мақсатқа айналу керек қой. Вот сол үшін айкараван жасадық қой. Жеке, кеттік па? Кет. Кет.